Қазынаның миллиондаған қаржысы желге ұшты. Түркістан облысының Төлеби ауданындағы бірнеше ауылға орталықтандырылған құбыр жүйесі тартылғанымен жұрт әлі күнге таза су іше алмай келеді. Өйткені құрылыс сапасыз жүргізілген. Ал енді бірінде дұрыс зерттелмеген жер астындағы су қоры үйді-үйге жетпей жатып таусылған. Әлі істелініп қосылмай жатып, мынау жарылып, мынандай оқтыңдар ішінде жатыр мынау. 280 миллион теңгеге істелінген жүйе жылға жетпей жатып жарыла басса да, есептегішпен бұрандылар қойылған құдық суға толғанымен ауыл ішіндегі кейбір үйдің құбырынан әлі тамшытанбаған. Мемлекеттің ақшасы қайға кетті? Мынау тірлігі мынау. Қазір оны біз толық пайдаланайын десек, анау толық қамтамасыз етпейді. Су жартысына шығады, жартысы толмайды. Не су жоқ, не басқа жоқ. Алатауда 500-ден аса түтін бар. Бастапқыда құбырдан сылдырап су аққанымен оның өзі сапасыз болып шықты. Судың дәмі нашар, құрамында бір пластмастың істері жаман нашар, тұрып қалады су. Суды колонканы жауып кейін ашсаңыз, ішінде андай татықпа бір судың дәмі бар. Ешкім халық ішемей жатыр ол суды. Шарасыз жұрт қазір іргедегі бұлақ суымен өзегін жалғап отыр. Әкімдік абоненттерді кеңестік кезеңдегі ескі жүйеге қайта жалғап берген. Ауыл шетіндегі су жинау ғимараты әлі күнге іске қосылмаған, қаңырап бос тұр. Өйткені ауыл тұрғындарының айтуынша мұнараға суды жинақтау үшін бірнеше тәуліктер қажет. Соның өзінде жинақталған су тұрғындарға уақытпен өлшеп қана беруге жетеді. Мұның барлығына мердігердің сапасыз тірлігі себеп. Есептеу құралдары орнатылмаған, үйді-үйге баратын түтікшілер орталық құбырға дұрыс жалғанбаған. Нысанды қабылдап алған жергілікті билік тағы бір жылда соларды жөндеуге сарп етіпті. Ол мекемеге барлық тиісті техникалық мүмкіндіктерін пайдаланып жөндеттік, жобаға сәйкестендірдік. Аталған елді мекеннің ауыз су құбырларын бүгінгі таңға ол жүйеге қосуға дайын. Тау етегіндегі Зағанбар мен 8 март ауылдарында да тап осы жағдай. Ұңғымалар тартылып кеткен, құбырлар қаңсып тұр. Қазына қаржысын ұқсата алмаған билік енді оны қалай шешерін білмейді ал.